Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Назарларыңызға сұхбат кезет хабарын ұсынамыз. Бүгін біздің бағдарламамызға Амангелді Нұркеұлы мырза келіп отыр. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі ғылым комитетіне қарасты мемлекет тарих институт директорының орынбасары, тарих ғылымдарының кандидаты доценті, ұлттық тарихымызды зерделеу жөнінде өзінің ой-пікірімен бөліспекші. Қош келдіңіз. Амангелді Нұркеұлы, сіз бір сөзіңізде кейбір көрші мемлекеттердің тарихшылары мен саясаткерлер біздің ұлттық тарихымызды жоққа шығарғысы келеді деген екенсіз. Шынымен де солай ма? Солай, өкінішке орай. Әсіресе мына ресейлік тарихшылар, одан қалды өзіміздің көрші мемлекеттердің кейбір тарихшылары әлде біздің жетістіктерімізді көргісі келе, көре алмайды ма, әлде бір қызғаныш сезімдері бар ма, осындай бір ойлардың үстінде жүргендері бар. Мына ресейлік бір ғалым Аждар Куртов деген бар. Өзбекстандық ғалымыз Хидаятов деген ағамыз бар. Міне осы кісілер бір-екі ойды айтқаннан кейін мен өз ойымды білдіргем. Олардың ойынша, мысалы, ресейлік ғалымдардың ойынша мәселе мынада. Қазақстан да ештеңе бұрында болғаны жоқ, олай болатын болса, қазір де болу мүмкін емес деген ойда деп. Тіпті ресейлік ғалым оны айтпастан айтып отырып, сондай бір өрескелдікке де барады. Біздің намысымызға тиетіндей сөздерді айтады. Ол былай дейді. Біз сіздерді алақанымызға салып, әлдилеп өсіріп едік дейді. Енді сол біздің алақанымыздан қалдық жеп үйренген сендер дейді. Осы уақытта дандайсып, біз деген әңгімені айтасыңдар дейді. Міне осы төңіректен алып қараған уақытта біз кеше өткен жиналысқа қайтып келуіміз керек сияқты. Мысалы, мемлекеттік хатшы Марат Тажиндің басшылығымен өткен үлкен жиналысқа тарихшылар қатынасты. Бұл біздің, менің пікірімше, осы Қазақстан тарихында болмаған оқиға. Барлық тарихшылардың дегендей басын жинап, ақылдасып, біз осы қазір қандай дәрежедеміз, не істеуіміз керек деген сияқты. Өйткені ондай сұрақты қоятын негіз бар. Мемлекет басшымыз, біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та осы әңгімені соңғы кезде көп қозғап жүр, байқасыздар. Осы жерде тағы да бір сұрақ туындайды. Егер де біз осындай деңгейге жеткенімізді мойындап отыратын болсақ, енді ары қаратай даму үшін, ары қаратай елімізді көркейту үшін, ұлтымыздың деңгейін одан әрі көркейту үшін, жоғарылату үшін не істеуіміз керек? Міне жаңағы жоғарыдағы айтып отырған жиналыстағы ең негізгі көтерілген мәселе осында жатыр. Менің бір байқап жүргенім, біздің арамызда кеңестік жүйеден қалған бір менталитет әлі жойылмай жатыр. Ол дегеніміз, біз көп нәрсені біреуден күтетін сияқтымыз. Біреу бізге келіп істеп беру керек сияқты, біреу келіп жасап беру керек сияқты. Міне мемлекет басшысының да немесе жаңағындай жиналыстардың да төңірегінде айтылып жүрген ой осы. Кеше бір жиналыс болды, жастармен кездестік. Сонда мен тарихқа байланысты бір-екі мысалдар келтірдім. Кейін ана балалар маған айтады да, ағай, біз бұлар неге білмейміз дейді. Бұлар неге оқулықтарда жоқ дейді. Мен айтам, оқулықтарда жоқ емес, бар, бірақ ол тек қана бір үстірт қана айтылып кеткен. Біз оған кеңінен тоқталған жоқпыз. Сондықтан мүмкін сіздердің білмеулеріңіз деймін. Мысалы, әлемдік тарихқа қарайтын болсақ, мен ылғи бір келтіріп жүретін мысалдарым бар. Сізден де сұрасақ та, менен де сұрасақ та, біз айтамыз, спартандықтарды білесіздер ме дейміз? Бәрі білеміз деп шыға келеді. Неге? Өйткені спартандықтар туралы кино түсірілген. Әдемі, тамаша кино. Не осыларды білеміз? Білеміз. Жақсы. Мен айтам, ал Жәңгір хан, Орбұлақ шайқасын білеміз бе деймін? Жоқ дейді. Орбұлақ шайқасында біздің Жәңгір хан бастаған 600 ер азаматтарымыз 50 мың жоңғар әскеріне қарсы шығып оларды тоқтатты ғой. Бұл ерлік емес пе деймін. Мүмкін жаңа сіздің сөзіңіздің жаны бар сияқты, оны оқулық қылып жаңартып жазған менде ол аздық етуі мүмкін. Мүмкін қазіргі ұрпаққа, қазіргі жасқа сол бұрынғы тарихты дұрыстап түсініктеп жеткізу үшін мүмкін әлемдің деңгейде жаңағы жұрт секілді кино түрінде ме түсіру керек пе? Өте дұрыс, өте орынды сұрақ. Мен де осыны қозғап жүрмін. Мысалы, мен айтам, мың бала деген кино түсірілді. Енді көрсеңіз сондай бір жанды тебірентеді, ойға әкеледі. Жақсы қойылған фильм. Бірақ мың бала бұл жинақтаушы образ. Кейбір жерлері оның аңызға ұқсастау.
ал оның ар жағында нақты оқиға орбалақ шайқасы бар ғой. Неге осыны біз кино қылмақшы деген сияқты. Біздің тарихшылардың мүмкіндігі жете ме оған? Кино түрінде мысалға дайындап беруге ма? Әрине, егер де ұсыныстар түсетін болса, ол ұсыныстар әрине бірден де қабылданбауы мүмкін. Мен ойлаймын, біздің тарихшылардың ондай істер қолдарынан келеді. Мысалы, көшпенділер туралы киноны қойдық қой. Әрине, әртүрлі әңгімелер айтып жүрміз оның төңірегінде. Кейде неге олай деп қоямыз? Өйткені біз көшпенділер тарихын Ілияс Есенберлиннің тарихи шығармаларының негізінде біліп отырмыз. Енді кейде ойлаймыз да, мінекей тура сол шығармадағы оқиғалар сол қалпында киноға түсу керек деген сияқты ойлаймыз ғой деймін мен. Олай болуы мүмкін емес қой. Образдар туындауы мүмкін. Образдың ар жағында бір тағы да бір образдар тұру керек деген сияқты. Бұл киноның аты кино.